Облыс орталығын қардан тазалайтын үш коммуналды кәсіпорын екі ауысымдық жұмыс режиміне көшті. Өткен түнде қала көшелерін тазалауға 40-тан астам техника мен 30 жұмысшы шықты. Түнгі ауысымды қызған шаруаның ортасында тілшіміз Берқасим болып келді. Қалада сағат түнгі 11 кезінде күндізгі қарбалас басылып, көшедегі көлік ағыны саябырсиды. Осы сәтті пайдаланып, моторы гүрілдеген техникалар жол жиегіне шықты. Тас жолдың бет қабатында қатып қалған мұзды құрып, қармен қоса жүк көліктеріне тиеп жатыр. Сложнее немного, потому что темно. Күнізге қарағанда түнде жұмыс істеу қиындау. Кейде артқы жақта қарды артып жатқан техниканы көрмейсің. Түнде көлік қозғалысы аз, тиісінше біз жолдарда еркін қозғаламыз. Бүгін Мир көшесінен Жуып көшесіне дейінгі аралықты тазартып жатырмыз. Көшедегі көлік апатын болдырмау мақсатында көктайғаққа қарсы күрес шараларын жүргізудің маңызы зор. Бүгінгі түнгі ауысымға үш кәсіпорыннан 30-ға жуық адам шыққан. Қар тазалау жұмыстарына 45 техника жұмылдырылыпты. Екінші күн түнгісімен де істеп жатырмыз. Бізге түнгі істеген қолайлы, өйткені машина кептелісі болмайды. Рейс жасайтын машиналар свалкаға оңай тез барып келеді. Сосын бүгінгі күні біздер Чайковский көшесінен Чайковский көшесі Астанадан Жамбола көшесіне дейін жинаймыз. Жалпы облыс орталығында қар тазалаумен 7 кәсіпорын айналысады. Олар қаладан тәулігіне 5 миллион куб қар шығаруға қауқарлы. Берқасен Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.